Рүстем Мәлікұлы. Әліпті таяқ деп білмеген кісі мәсхапсыз мақсатына жете алмайды. Масхаб деген бірінші не нәрсе толық қанды Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы ғалымдарының тарапына жауаптар беріліп те жатыр. Масхаб деген кәдімгі құқықтық мектеп. Ол мектептің іргетасын қалаған үлкен жұлдыздар бар, әлемдік ғалымдар бар. Сол ғалымдар бізге екшей тегжейлі аятты қалай түсінуіміз керек, хадистерді қалай түсінуіміз керек, жалпы ортақ келісім, ижма деген нәрсе, сондай қияс деген нәрсе, соның бәрін түсіндіріп кеткен негізі. Біз жалпы өзіміздің жауапкершілігімізді білуіміз керек. Әр адам, өзің қарапайым мұсылмансың ба, белгілі бір мазхабтың ішіндегі ғалымдардың түсіндірмесі арқылы біз ғалымдар арқылы Құранды танимыз. Ғалымдар арқылы хадисті түсінеміз, пайғамбардың айтқан сөзін. Демек, мазхабсыз өз бетіммен менің деңгейім сондай әйгілі мұсылман әлеміндегі ғалымдардың деңгейінде жетті. Мен 20 жыл, 30 жыл, 40 жыл, 50 жыл дінді зерттедім. Арабша толық білемесе, онда өз еркі. Бірақ өкінішке орай біздің көбіміз, өзімізде әліпті таяқ деп білмейміз ғой әлі. Демек, ғалымдардың бізге қалдырған еңбектері арқылы біз түсінеміз. Сондықтан мазхабсыз жүріп, өз бетіммен Құранды түсініп аламын, өз бетіммен хадисті түсініп аламын деу, ол адасушылыққа апаратын бірден бір жол. Қазақ халқы өз кезегінде 8-ші ғасырдың ортасында Түргеш қағанаты кезінде ислам дінін қабылдай бастап еді. Батысымызда Хазар қағанаты кезінде сол 8-ші ғасырда қабылданған еді. Ал енді мемлекеттік дін ретінде 14-ші ғасырдың басында өзбек ханның тұсында толыққанды ислам діні қабылданды. Сол уақыттан бастап біз неге ханафи мазхабында болдық? Біздің ата-бабаларымыз дінді түсінбеді ме? Неге олар мазхабсыз жүру керек деген сөз тұжырым әңгіме қалдырған жоқ бізге? Себебі ол әр адам өзінің, мысалы, біз зайырлы қоғам, зайырлы мемлекет мүшесіміз, өзіміздің айналысып жүрген күнделікті жұмысымыз бар. Біреуіміз мемлекеттік қызметте жұмыс істеуіміз мүмкін, біреуіміз бизнес саласында. Бірақ біз имам, молда, не болмаса Аль-Асхарды, Хасикиді бітірген әлемдік деңгейдегі білім ошақтарын бітірген маман емеспіз ғой. Сондықтан біз мамандарды тыңдайық. Қазақта лұғатты сөз бар. Шымшықты, торғайды сойса да кім сою керек? Қасапшы сою керек. Бұдан артық не керек? Мамансыз кез келген тақырыпқа өзім кіріп, өзім түсініп аламын деу, ол өте қатты арандатушылық деп есептейміз. Мазхабсыздық ол бірлікті бұзуға келеді. Ауызбіршілікті, бірізділікті, біздің біліміміз жетпей тұр ма, білімді бауырларымызды тыңдайық. Дін мәселесінде білімді бауырларымыз кім? Ол Қазақстан мұсылмандар діни басқармасында жұмыс істейтін ғалымдарымыз. Қолдарында дипломдар, арнайы маман. Біз 14, 12, 8, 9 жыл олар сияқты оқыған жоқпыз. Сондықтан білмеген, білген тілін неге алмайды деп, кезінде Мағжан айтқандай, білмей тұрмыз ба, білгеннің тілін алайық та енді. Қасиетті Құранда аятты бар емес пе? Білмесеңдер білім иелерінен сұраңдар дейді. Сондықтан амал жасай, құрметті бауырлар, аятқа, хадиске. Ал енді бірізділікті, бірлікті бұзу оның соңы қандай қасірет? Қоғам үшін, жеке бір субъект үшін емес, бүкіл мемлекет үшін қасіретке алып келуі мүмкін. Оған дәлел ретінде біз Алжирді, Тунисті, Сомали, Кот-дивуар, Египет, Сирия, Ирак не болып отыр? Баршамызға белгілі ғой. Мынау іргелес Украинада не болып жатыр? Сондықтан сіз бен біздің ата-бабаларымыз бізге қалдырған өсиеттерінде ең бірінші кезекте білімді меңзеп жатыр, екінші кезекте бірлікте болуды, бір адамға бағынуды, басшымызға, әмірге, президентімізге. Білім мәселесінде, діни мәселесінде Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының ұстанымын мойындау және бағыну. Осы өзекті мәселе. Ұлттың ардақтысы, тағы да қайталап айтатын болсақ, кезіндегі Міржақып Дулатұлы бірлік туралы не дейді? Бірлік жоқ алтауызды халықпыз ғой. Қатардан да сол себептен қалыппыз ғой. Біліммен бірлікті керек қылмай, надандық жер бетіне қаныппыз ғой. 300-ге біздің қазақ бөлінеді. Осырай шежіреден көрінеді. Саны көп, сапасы аз, көбі надан, білімге мойынсынбай ерінеді. Ол заман 301-ге араласқан, біз 18-ші ғасырға дейін 300-ге бөлінбеген біз негізі.
Тәуке ханның дейін. Тәуке ханның кейін ғана бөліне бастадық. Сол заманды меңзеп тұрған бір жақып атамыз. Ол заман 301-ге араласқан, бағынып еш ақ патшаға қарамастан. Ақ патша деп Ресейдің ақ патшасын айтып отыр. Хан шығып, өз ішінен елді билеп, билері үкім айтып өрнекші шыққан. Сол кезде біздің қазағала болған. Көрденең дұшпандары және болған. Күштілері нашаларын шауып алып, бұрынғыдай болмаған пәле болған. Мал ұрлап кісі өлтірсе батыр деген. Байлары кедейлердің хақын жеген. Біз мұндай уақытта тұрар медік, ойласа халық пайдасын ақылменен. Мазасы кеткен бірден іштен сырттан, азата көрген қорлық күшті жұрттан. Екі сұңқар таласса құзғынға жеп, берекесін бұл қазақ сөйтіп құртқан. Өзді өзді тату болып тұрған кезде, қалар мек әр нәрседе мұндай босқа. Мінекі бұл уақытта тұрмыз енді, дұшпанға таба болып күлкі досқа дейді. Осындай уақыт басымызға келмейдін, келгізбейік десек, онда біз білімді, бірлікте, бір ғана басшымызға бағынған, дін мәселелерін тек қана өзіміздің ғалымдардан, сонау шетелдерде отырған басқа бір ғалымдарға емес, қазақтар, қазақстандықтар өзіміздің ғалымымызға, өзіміздің мүфтиятымызды тыңдауымыз керек, солардың шығарған ережелермен, фатуалармен жүруіміз керек. Біз Ресейдің мүфтиятына, Түркияның, не болмаса Сауд Арабиясы, Пакистанның, Египеттің мүфтиятына бағынбаймыз. Құдайға шүкір, біз тәуелсіз елміз, біздің елбасымыз бар, біздің өзіміздің мүфтиіміз бар, өзіміздің мүфтиятымыз бар. Осы негізді қағида деп есептейміз.